Қайырлы күн арнаны тамашалаушы асыл жандар. Күндердің бір күнде Жапонияда адамдар әдеттегідей пойызға мініп күнделікті тіршілігін жалғастырады. Пойыз станцияға жақындаған сәтте кенеттен жолаушылардың телефондарына әлемнің әртүрлі аумақтарында орын алған күшті жер сілкіністері туралы ескертулер келе бастайды. Бірнеше секундтан кейін олар жердің дірілін сезінеді, ал пойыз туннельге кірген сайын дүмпулер күшейіп, вагондар қатты шайқалады. Адамдар тепе-теңдікті сақтай алмай, бір-біріне құлай бастайды, дүрбелеңге түсіп, не істерлерін білмейді. Сол сәтте пойыз кенет тоқтап, жолаушылардың жүректерін қорқыныш билеп айқайлап жібереді. Пойыздан сыртқа шыққанда, олар көрген көрініс олардың санасын сансыратады. Олардың таныс әлемі ғайып болып кеткен. Олардың алдында белгісіз таулар созылып жатыр, ал пойыз өтуі қиын, джунглимен қоршалған туннельде қалып қойған. Жолаушылар тез арада телефондарында байланыс жоқ екенін түсінеді, яғни көмек шақыру мүмкін емес. Оның үстіне, олар пойыздың тек 5-ші вагонында қалғанын байқайды, ал пойыздың қалған бөліктері із-түзсіз жоғалып кеткен. Өрт сөндіруші болып жұмыс істейтін Сэм жолаушыларға сабыр сақтап, тыныштануға көмектесіп, жарақат алғандарды тексеруге кіріседі. Бұл кезде оған Юми көмектеседі, ол Сэммен өрттен эвакуация кезінде танысқан болатын. Ал қалада полиция пойыздың 5-ші және 6-шы вагондарының ізім қайым жоғалғанын түсінбей дал болады, өйткені пойыздың қалған бөлігі еш зақымсыз қалыпты. Сэм, Юми және Невин сыртқы жағдайды зерттеу үшін туннельден шығып айналаны шолуға кіріседі. Жолаушылар туннельден шығып айналасын шолған сәтте ешқандай тіршіліктің белгісін көрмейді. Барлығы көптеген жылдар бұрын жойылғандай. Олар жақын маңдағы тау биігіне көтеріліп, таңданыспен өздерінің таныс әлемдерінің мүлде өзгеріп кеткенін көреді. Қайда қарасаңда, көз ұшында шексіз шөлейт жерлер ғана көрінеді, ал адамзат өркениетінің ешбір белгісі жоқ. Пойызға қайтып оралғаннан кейін олар өз көргендерін басқаларға жеткізіп, ой салған сұрақтар тудырады. Бұл мекен қалайша осыншалықты тез өзгеріп кетті? Әлемде ешбір қала, адамның ізі қалмаған, ал телефондары мүлде жұмыс істемейді. Енді олар өз жағдайын жақсарту мақсатында 5-ші вагондағы барлық 46 жолаушының тізімін жасауды ұйғарады. Алайда жағдайды одан әрі күрделендіретіні жолаушыларда азық-түлік пен судың өте аздығы. Ренни жасырын түрде Невиннің сөмкесін тексеріп, ішінен құжаттар табады. Бұл оны Невинді қылмыскер деп күдікке итермелейді. Содан кейін Ренни басқа бір жолаушының сөмкесінен азық-түлікті алып кетеді, ал жолаушы оны байқап қалғанда Ренни айғай салып, қылмыскерді кінәлайды. Жолаушылар қызға сеніп, Невинді кінәлай бастайды, ал Невин масқара болып пойызды тастап кетуге мәжбүр болады. Алайда бірнеше минуттан кейін басқа жолаушы Реннидің азық-түлікті ұрлағанын көргенін айтады. Орманға бет алған Невин терең шыңырауға құлап кетуге шақ қалады, бірақ Сэм мен Юми дер кезінде оған көмекке келеді. Кешкі уақытта жолаушылардың көпшілігі үмітсіздікке бой алдырады, алайда тапқыр жолаушылар мекенді әрі қарай зерттеуді шешеді. Олар шығысқа қарай биік мұнараны байқайды. Ол бірнеше жылдан бері бос тұрғандай жартылай бұзылған. Бұл таңқаларлық жағдай, өйткені бір күн бұрын ғана жаңалықтарда бұл мұнараның 2023 жылы салынып, 2026 жылы аяқталатынын хабарлаған болатын. Кен біраз уақыттан кейін 2026 жылы жасалған қаңылтыр банкісін тауып алады, ал биолог генетикалық модификацияланған өсімдіктерді байқайды. Мұндай жетістіктер тек 230 жылдан кейін ғана мүмкін болады деп болжанған еді. Барлық дәлелдерді жинай келе, жолаушылар таңқаларлық қорытындыға келеді. Пойыз 2023 жылдан 40 жыл алға жылжып, сәл ғасырдың 60-дарына тап болған. Ең қорқыныштысы, жер бетінде тіршіліктің белгісі қалмаған. Жолаушылар өз уақыттарына қайта оралу мүмкіндігінен үміт үзбейді. Сол уақытта 2023 жылы ешкім пойыздың 2 вагонының қайда жоғалып кеткенін түсіне алмайды. Болашақта 2 күн су мен тамақсыз өткеннен кейін жолаушылар вагонның төбесіне пластикалық ыдыстар қойып, жаңбыр жауар деп үміттенеді. Сэм басқа бірнеше жолаушымен бірге орманнан су іздеуге шығып, ақыры бақа мен ылғалды топырақты байқайды. Бұл олардың дұрыс бағытта екенін көрсетеді. Жақын жердегі сарқыраманы көрген кезде жолаушылар үлкен жеңілдікпен дем алады. Жолда Невин өз сөмкесінен табылған хаттардың шын мәнінде оның түрмеде 2 жыл отырған ағасының жазған хаттар екенін айтады. Ағасы түрмеде небәрі 2 күн бұрын босап шыққан болатын.
Невин ауыр балалық шақта өскенін және өзінде ағасында асырау үшін жас кезінен бастап жұмыс істегенін мойындайды. Ол шаштараз болып жұмыс істеп, екеуіне де жақсы өмір қамтамасыз етуді мақсат еткен, алайда ағасы, ата-аналары сияқты қылмыс жолына түскен. Бұл мойындау Невиннің Юми мен Сэмнің арасындағы достықты нығайтады, бірақ Невин мен Сэмнің екеуіне де Юми ұнайтыны олардың қарым-қатынастарын күрделендіреді. Көп ұзамай басталған жаңбыр жолаушыларға сарқырамаға бармай-ақ су қорын жинауға мүмкіндік береді. Биолог Шен бірнеше жеуге жарамды өсімдіктерді тауып, басқаларға олар туралы айтып береді. Алайда Юми байқамай улы жемісті жеп қояды, бірақ бақытына орай оның улануы аса ауыр болмайды. Жаңа ортаға бейімделу үшін жолаушылар ағаштан ыдыстар жасап, банктік карталардан пышаққа ұқсас құралдар дайындай бастайды. Келесі таңертең Шен орманның жанында жұмбақ бейтаныс адаммен бетпе-бет келеді. Бейтаныс адам оған шабуыл жасап жаралайды, бірақ Шенге алғашқы медициналық көмек көрсетіліп, жантаң. 3 күн өткен соң Шен есін жиып, барлығына әлгі агрессивті бейтаныс адам туралы айтады. Сол кезде күзет қызметкері Ечидің жетекшілігімен топ айналасындағы лагерге бірнеше тұзақ орнатады. Бірнеше күн өткен соң тұзаққа біреу түседі, ал Сэм, Юми және Невин таңқалыспен оның жас өспірім екенін байқайды. Ол тұзақтан өздігінен шығып, үшеуін соңынан еріп келуге шақырады. Олар көп ойланбастан келісіп, оны орманның ішінде қуып барады. Жолда Сэм өзінің өткен өмірінің қайғылы оқиғасын бөліседі. Сэм бір кезде бастығының кеңесіне құлақ аспай, оның өртте 2 аяғынан айырылуына себепкер болған. Содан бері ол өзін кінәлі сезініп, басқа адамдарға көмектесу арқылы осы кінәні жеңуге тырысуда. Кейін жасөспірім оларды бірнеше шақырым жердегі 6-шы вагонға апарады. Ол 5-шінің қайда алыс жерде екен. Жаңадан келгендерді бұл вагонның жетекшісі Гектор қарсы алады. Олардың вагоны тұщы суға және балыққа толы мекенде пайда болған. Сондықтан жолаушылар осы уақыт аралығында өздеріне ыңғайлы ас үй мен дәретхана жасап үлгерген. 6-шы вагонда Шенді жаралаған ер адам бар болып шығады. Ол мұны қорқыныштан істегенін, Шеннің оған шабуыл жасайды деп ойлағанын мойындайды. Сондай-ақ Гектор олардың өзеннің бойынан шағын қайық тапқандарын айтады және ішіндегі заттарға қарап, қазіргі уақытта 2060 жылдар екенін болжайды. Жерге үлкен метеорит құлап, бүкіл әлемде күшті жер сілкіністері мен цунамилер болған. Бұл оқиғалар миллиардтаған адамдардың өмірін қиюға әкеп соққан. Аман қалғандар баяу жойылу процесімен бетпе-бет келген, өйткені атмосфераға көтерілген шаң күн сәулесін бөгеп, жер бетіндегі тіршіліктің тоқтауына себеп болған. Тек бірнеше жылдан кейін ғана шаң мен бұлт сейіліп, 2060 жылға қарай жер өзінің қалыпты күйіне оралған, бірақ адамдарсыз. Жолаушылар адамзатты қауіп төніп тұрғаны туралы ескерту үшін өз уақыттарына қайта орала аламыз деген үміттерін үзбейді. Сол уақытта 2023 жылы ешкім пойыздың 2 вагонның жоғалу себебін түсіне алмайды. Юми мен Рени 6-шы вагонның қасында көмілген адамның денесін тауып алады. Алғашында 6-шы вагонның адамдары бұл оқиғаға қатысы жоқ екенін айтып, тіпті дұшпандық танытады. Алайда Гектор бұл кісі өлтіруге өзінің кінәлі екенін мойындайды, себебі ол уақыт өзгерісінен кейін агрессивті болған жолаушыны өлтірген. Жолаушылар оны өздерінің көшбасшысы етіп сайлайды. Юми Гектор айтқан ескі кемені тауып алады және ішінде бұзылған байланыс құралдары мен радио таратқышты табады. Гектор бұл заттарды әдейі бұзғанын мойындайды, себебі ол өткенге қайтқысы келмейді. Оның мақсаты өркениет қираған жерде жаңа қоғам құру. Бұрын бизнесі сәтсіздікке ұшырап, банкротқа ұшырағандықтан Гектор өткенге қайтқысы келмейді, ал болашақта көшбасшы болу оған көбірек ұнайды. Бұл мойындауынан кейін Гектор Юмиді байлап кемеге қамап қояды. Басқаларға ол Юмидің ресурстарды ұрламақ болғанын айтып өтірік айтады. Юмидің жоғалып кетуі жолаушылар арасындағы жағдайды шиеленістіре түседі. Бірақ Юми кемеден қашып, бәріне Гектордың арам ойларын айтып береді. Гектор адамдарды болашақта қалуға көндіруге тырысады, өйткені 2023 жылы жер халқы шамадан тыс көп және ластанған дейді. Алайда адамдар оның пікірін қолдамай, оны қуып жібереді. Гектор кеткенге дейін кемеден журнал табады, онда олар жақын жерде биік мұнараның бар екенін және сол арқылы өткенге оралуға болатынын оқиды. 2 жолаушы мұнараға барады және метеориттің қалдықтарын табады.
Олардың ерекше магниттік қасиеттері бар екені белгілі болады. Сол уақытта 2023 жылы ғалым Рей бақылау камераларындағы жазбаларды қарап шығып, 2 вагон жоғалып кеткен кезде туннельде құрт жол пайда болғанын байқайды. Рей вагондардың осы құрт жол арқылы болашаққа өткенін түсінеді, бірақ олардың соңғы баратын жері әлі белгісіз. Жолаушылар метеориттің сынықтарын зерттеп, олардың магнит өрісін құра алатынын түсінеді. Бір жолаушы өткен уақыт сапарында аспанда жұлдыздың құлағанын көргенін еске алады. Алайда Рей оны жұлдыздың құлауы емес, алыс ғарышта болған аса жаңа жұлдыздың жарылысы деп анықтайды. Мұндай жарылыстар ғаламдағы кеңістікте уақытты бұзуы мүмкін, және 2 пойыз вагонын болашаққа өткізіп жіберген. Олар өткенге оралу үшін бұл құрт жолды қайтадан ашу керек деп шешеді. Келесі күні күшті дауыл басталады, ол жолаушылардың қорларын бұзады. Дауыл мен жаңбырдан туннельдің есігі ашылып, жаңа құрт жол пайда болады. Бір жолаушының ойыншығы осы құрт жолға соғылып кетеді. Адамдар құрт жолға секіруге қорқады, олардың өлімге ұшырау мүмкіндігінен алаңдайды. Шторм тынышталған кезде құрт жол жоғалып кетеді. 2023 жылы ғалымдар құрт жолға тартылған ойыншықты табады. Болашақта жолаушылар құрт жолды қайтадан ашу үшін қуатты энергия көзін қажет етеді. Электр сымдары мен бағаналарды тауып, олармен ұзақ жүріп, ескі электр станциясын табады. Станцияда қалған аздаған энергияны құрт жолды кеңейту және тұрақтандыру үшін туннельге бағыттайды, сонда олар өткенге орала алады. Буряның жақындап келе жатқанын байқап, Невин болашақта қалуға шешім қабылдайды, өйткені Юми Сэмді таңдап, оны қабылдаған жоқ. Бірақ Сэм мен Юми оны өздеріне қосылуға көндіреді, және қалған жолаушылармен бірге олар пойыз вагонына кіріп, құрт жолға сіңіп кетеді. Қысқа уақыттан кейін вагонның есіктері қауіпсіздік қызметінің қызметкерлері тарапынан ашылады. Олар жолаушыларға қазір 2026 жылдың 1 мамыры екенін, және үлкен метеориттің жерге құлауының тек бірнеше ай қалғанын хабарлайды. Карантин процедурасынан өтіп, жолаушылар үкіметке уақыт саяхаттағандарын және метеориттің сынықтары мен болашақтан келген ерекше өсімдіктерді дәлел ретінде көрсетеді. Алайда, чиновниктер жолаушылардың үлкен метеорит туралы әңгімелеріне сенбейді, оны метеорит жақында адамзатты жойып жіберетіні туралы айтады. Уақыт саяхатшылары қуанышты түрде отбасыларымен қайта қауышады, соның ішінде Невин өз ағасымен, ол қылмыспен қоштасуға шешім қабылдаған. Ғалым Рей вагонның жұмбақ жоғалуының зерттеушісі, жолаушылардың сөздеріне сенеді, және олардың метеориттің қауіптілігі туралы шенеуніктерді сендіруге көмектеседі. Дүние жүзіндегі қорыққан адамдар үкіметтерге қысым жасайды, нәтижесінде чиновниктер метеориттің жолын өзгерту үшін ғарыш миссиясын ұйымдастырады. Бірнеше зымыран метеориттің бағытын өзгертіп, оны жерден мейлінше алыстатады. Жолаушылар миссияның табысына толық сенбей, метеорит құлауынан аз зардап шегетін Швейцарияға көшеді. Бірақ бұл сақтық шаралары босқа кеткен болады, өйткені әскери күштер тапсырмаларын сәтті орындап, метеориттің бағытын өзгертіп, адамзаттың толық жойылуынан құтқарады.